талдықорғанда қалалық білім бөлімінің бұрынғы басшысы жолдыхановқа қатысты сот үкімі шықты ол өзі басшылық еткен мекемеде бюджет ақшасын жымқырған топтың әрекетіне көз жұма қарап паралды алды деп айыпталды нақтырақ айтсақ лауазымды қызметкерлер 2020-2023 жылдары мектепте жұмыс істемеген жеке тұлғаларға сондай ақ өздерінің жеке шоттарына заңсыз жалақы аударып отырған олардың бұл әрекетінен мемлекетке төрт бүтін оннан миллиард теңге залал Ал келген сотта жолдыханов аталған фактлерді жасырғаны және осы бөлімнің бас бухгалтерінен 280 миллион теңге паралған үшін кінәлі деп танылды жолдыханов 11 жылға бас постынығынан айырылды және өмір бойы мемлекеттік қызметте қызмет атқару құқығынан айрылды. алдын алу шаралар аясында тыңдаулар сотталған ұжымның қатысуымен өтті